Қазақ мұнайын Ресейге беру керек. Ресей шенділері қайта-қайта Қазақ даласына тас лақтырып, Татарстанда жарылған дронды қазақтар ұшырды. Қазақтар су қоймаларындағы суды келіспей ағызып, соның кесірінен Ресейдің біраз аймағын су басты деп шулап жатқанда, елдегі кейбір белсенділер Қазақ мұнайын Путинге беру керек деп бастама көтеріп жатыр. Армысыздар, Ара медиа ұжымы дайындаған бүгінгі материалымызда Путин қашаған қарашығанақ пен теңізге көз салды ма деген сұраққа тоқталамыз. Ел іші тасқын сумен алысып, енді бір жартысы әйелін аса қатты кезікпен өлтірді деп айыпталған Қуандық Бишімбаевтың сотына телміріп отырғанда, орыс тілді ақпарат құралдары мен сарапшылар Қазақ мұнайын Ресейге тапсыру керек деген мәселені өте белсенді түрде қозғап жатыр. Жақында парасат кәсіпкерлер альянсы президент жанындағы мұнай газ кеңесіне елдегі ең ірі мұнай кен орындары қашаған қарашығанақ пен теңіздегі батыс компанияларының үлесін Ресейге беру жайлы ұсыныс жасады. Қызығы, парасат кәсіпкерлер альянсы мұнай газ кеңесіне жолдаған ұсыныстарында Ресей батыс компанияларының Қазақстандағы ең үлкен үш мұнай кен орындағы үлесін ақшаға тікелей сатып алсын демейді. Ресей қашаған қарашығанақ пен теңіздегі батыс компанияларының үлесін батыс мемлекеттері бұғаттаған ақшасының есебінен алсын дейді. Мәскеу Украинаға басып кіріп соғыс ашқан соң ақш пен Еуропа қысқасы батыс елдері Ресейдің шетелдегі 300 миллиард долларын бұғаттап тастаған еді. Соғыс жүріп жатқандықтан батыс елдер бұл ақшаны жақында бұғаттан шығармайды. Соғыс біткен күннің өзінде ол ақшаны Ресейге қайтарып бере салуы екі талай. Өйткені Ресей билігі тарапынан жасалған қылмыс көп. Бұғатталған Ресей ақшасы сол көп қылмыстың өтеміне жұмсалуы мүмкін. Одан бөлек, бұл ақшаға Украина да көз тігіп отыр. Соғыстан кеткен шығынның, қираған қалалардың, жойылып кеткен ауылдардың, жарылған су қоймаларының, атом станциясының, электр орталықтарының, аурухана мен мектептердің бір бөлігі осы ақшамен жабылсын дейді. Қазақстандағы парасат кәсіпкерлер альянсы да батыста бұғатталған Ресейдің 300 миллиард долларына уайымдап Қасым-Жомарт Тоқаевқа осы мәселені шешіп бер деп айдаспанға шығарып отыр. Парасаттықтардың айтуынша, батыс елдері Ресейдің бұғатталған ақшасын Қазақстанда мұнай өндіруші батыс компанияларына бере алар еді, ал Мәскеу оның өтеуіне елдегі Қазақстандағы үш мұнай кен орнындағы үлесті алады. Сөйтіп, Ресей бұғатталған ақшасын кәдеге жаратып, Қазақстан мұнайына ие болады, ал батыс мұнай компаниялары 300 миллиард долларға қарық бола қалады. Бір айта кетерлігі, Ресейге берілсін деген үш кен орны Қазақстандағы мұнайдың 80% өндіреді. Атап тұрып айтып кетсек, қашаған кен орны Norsk Caspian Operation Company компаниясына қарайды. Консорциум Америкалық Shell, ExxonMobil, Қазақстандық Қазмұнайгаз, Еуропалық Eni және Total компанияларынан құралған. Қарашығанақ кен орнын игеруші операторы Қарашығанақ Petroleum Operation, қазір онда Royal Dutch Shell, Eni, Chevron, Lukoil, Қазақмұнайгаз компанияларының үлесі бар. Ал теңіз кен орнын Теңіз Шеврол игеріп жатыр. Теңіз Шеврол мұнай өңдеу концерніне ақштың Chevron, ExxonMobil, Қазақстан Ventures, Қазақстандық мұнайгаз және Lukarko компаниялары кіреді. Қазақстан мұнайының 80% игеріп отырған осы үш мұнай кен орнын Ресейге беруді парасат кәсіпкерлер альянсы не себепті ұсынды деген сұраққа тоқталмас бұрын. Бұл не қылған ұйым екенін ашып алсақ. Ұйымды былтыр тамызда Атамекен кәсіпкерлер палатасынан бөлініп шыққан бизнесмендер құрған. Атамекен кәсіпкерлер палатасының нақтысын айтқанда үкімет ішіндегі үкіметті құрғалы ұзақ жылдар бойы экс-президент Нұрсұлтан Назарбаевтың ортаншы күйеу баласы миллиардер Тимур Құлыбаев басқарып келген еді. Назарбаев президенттіктен кеткен соң бұл қызметін миллионер Райымбек Батталовқа өткізіп берді. Міне осы басшылық ауысып жатқан шақта Атамекеннен бөлініп шыққан кәсіпкерлер парасат атты кәсіпкерлер одағын құрды. Жаңа одақтың кәсіпкерлерді басқарып үйреніп қалған Тимур Құлыбаевқа қатысы бар жоғын айта алмаймыз. Парасат одағы құрыла салысымен Атамекен кәсіпкерлер палатасына балама бәсеке болу мақсатын көздейтіндігін айтқан. Парасаттың негізін қалаушы Қазхимпром заңды тұлғалар бірлестігінің басқарма төрағасы Олег Пак деген азамат. Ашық нормативті құқықтық актілер порталында жарияланған парасаттың Қазақстандағы өңдеуші, аралас және инфрақұрылым саласын дамыту мәселесі бойынша үйлестіруші кеңесінің құрамында сенат пен мәжіліс депутаттары, сарапшылар мен кәсіпкерлер кіретіні жазылған.
олардың арасында Халық Ассамблеясының квотасымен алдымен мәжіліс депутаты, кейіннен сенатор болған Зәкіржан Кузеев, бір мандатты округ жеңімпазы депутат Ермұрат Бәпи, Аманат партиясының есілдері Еділ Жаңбыршин, өздерін оппозициямыз деуден жалықпайтын ЖСДП партиясының жетекшісінің бірі депутат Асқат Рахымжанов пен, одан да басқа депутаттар мен Петр Свойк, Рахымжан Ошақбаев, Олжас Байділдинов сияқты сарапшылар бар. Парасат мұнай кен орындарын неге Ресейге бергісі келеді? Парасат не себепті Қашаған, Қарашығанақ пен теңіз кен орындарын Ресейге беруді құптап отыр? Ұйымның президент жанындағы мұнай-газ кеңесіне жасаған үндеуіне қарағанда, батыс инвесторлары елге 90 жылдары кіргенде жасасқан өнім бөлінісі жөніндегі келісімшарт ескірген. Келісімшарт 90 жылдардан бері өзгермегендіктен мұнай өндіріп отырған батыс мұнай компаниялары бюджетке ай сайын 500 миллион доллар кем төлейді дейді олар. 90 жылдары батыс инвестормен жасасқан бұл келісімдердің шарттары жабық, жария емес, аса құпия екенін айтып өткен жон. Парасат келісімшартты Қазақстанға барынша тиімді етіп қайда қарастыруды жақтап отыр. Бірақ Қазақстан оны бір жақты түрде жасай алмайды. Себебі батыс инвесторына шартты өзгертеміз деп талап қоятын болсақ, оның арты халықаралық соттарға ұласуы мүмкін дейді. Теңіз бойынша келісімшарт мерзімі 2033 жылы, Қашаған бойынша 2041 жылы, ал Қарашығанақ бойынша 2038 жылы аяқталады. Елде реформаларды шұғыл іске асыру үшін ақша керек. Қазақстанның мұнай кен орындарындағы шетел компанияларының үлесін сатып алуға ақшасы жоқ. Мұндай ақша Ресейде бар дейді парасаттықтар. Дәлірегі батыс елдері Кремль Украинаға соғыс ашқан үшін бұғаттаған Ресейдің 300 миллиард долларын пайдалануға болар еді. Қазақстан батыс компанияларымен келісім шартты заңды түрде сату мәселесінде қайта қарастырып, ресейліктерге үш кен орнын беріп, ал батыс компаниялары ақшаны Ресейдің шетелде бұғатталған қаржысынан ала салса, барлық тарап керемет келісімге келе салар еді дейді парасаттықтар. Осы ұсыныстан кейін Парасат Альянсының үйлестіру кеңесіне кіретін сарапшылар мұнай кен орындарын Ресейге беруді жақтап сұхбаттар бере бастады. Олардың бірі энергетика министрлігі жанындағы қоғамдық кеңестің мүшесі Олжас Байділдинов. Байділдинов көпшілікке қаңтар оқиғасына дейін жасаған даулы мәлімдемесімен таныс. Жаңаөзенде 2022 жылдың басында сұйытылған отын газы бағасының қымбаттауына қарсы бейбіт наразылық басталғанда энергетика министрлігі жанындағы адалдық алаңы жоба кеңсесінің жетекшісі болған Олжас Байділдинов газ бағасының қымбаттауына келіспейтіндер қоғамдық көлікте қиналмай-ақ жүре алады, ешқандай проблема жоқ деп басы дауға қалып, бір айдан соң қызметінен босаған еді. Стоимость товара, цена определяется рынком, она не зависит от заработных плат или доходов. Если люди недовольны этими ценами, они всегда могут воспользоваться общественным транспортом. Разве это проблема? Сол Байділдинов теңіз Қашаған мен Қарашығанақтағы батыс компанияларының үлесін Ресей бұғатталған ақшасына алсын деген сарында бірнеше мақала жазды. Парасат жетекшісі Олег Пак пен Олжас Байділдинов ақпарат құралдарына осы тақырыпты белсенді түрде сұхбат беріп жүр. Пересмотреть эти контракты мы не можем. Они заключены в твердых, скажем так, гарантиях. В одностороннем порядке они не подлежат пересмотру. Если мы захотим какие-то налоги, или вот даже сегодня про экологию, да, говорили на Координационном совете, они платят экологические штрафы на уровне того, что было в 90-х. Некоторых платежей, например, вообще в 90-х не было в принципе. И ввести их в одностороннем порядке Казахстан не может. То есть мы мало получаем с этих месторождений. Теперь вопрос. Если мы не можем их пересмотреть, скажем так, законным методом, потому что юрисдикция по ним — это не Казахстанский суд, это международный арбитраж. И предложение тогда такое: если у России сейчас заморожено там около 300 миллиардов долларов в западных юрисдикциях, давайте предложим нефтегазовому совету при президенте Республики Казахстан рассмотреть такую возможность, обратиться, провести переговоры о том, чтобы эти резервы могли быть направлены на выкуп доли иностранных компаний. Парасаттың үйлестіру кеңесіне кіретін сарапшы Петр Свойк та бұл идеяны жақтады. Жалпы жай кезде демократ болып көрінетін Петр Свойк керек кезінде Ресейге бүйрегін бұрып тұратын талай рет көрсеткен. Алжас предлагает очень красивую и убедительную идею о том, что вот эти замороженные валютные резервы, которые и та сторона заморозившая не может использовать, и Россия не может использовать, очень красиво мы их размораживаем. Нейтральный государство, Казахстан вполне может это сделать. Парасаттың осы ұсынысының астарында не жатыр? Сарапшылар парасаттықтар тамырды басып көруге тырысты дейді. Я думаю, хорошее упражнение такое.
Меніңше бұл жаттығы өспетті. Бұл бір. Екіншіден, Ресей бизнесінің ішінен одақтаста бұл әрекеті болуы мүмкін. Ресей бизнесі дегенде бұл міндетті түрде Мәскеуде Успенский көшесіндегі отырғандар болмауы мүмкін. Ресейден сыр жерде жұмыс істейтін компанияларды меңзеп отыр. Дегенмен парасат ұйымының бастамасының ар жағында Ресейдің Қазақстандағы мұрайын кен орындарына қол жеткізу мүддесі жатқан болуы мүмкін. Тут, знаете, мотивация может быть очень. Бұл жерде мотивация әртүрлі болуы мүмкін. Бұл бағаға да байланысты. Егер әлденен тегін алудың сәті туып тұрса, оны неге тегін алмасқа? Бесплатно забрать, почему бы не забрать, да? Ал батыс басылымдары мен сарапшылар Ресей Қазақстанның батысындағы мұнай кен орындарын алғысы келетінін бұрыннан жазып жүр. Мысалы, былтыр қаңтарда саясаттанушы Ақас Тәжутов Еуразия Ревью басылымындағы Украина жеріндегі Ресей мен батыс текетіресінде Батыс Қазақстан батыстың осал жеріне айналуы мүмкін атты мақалада Ресейді бюджетке тәуелді солтүстік Қазақстан облыстарынан гөрі бюджет ақша құятын батыс облыстары көбірек қызықтыратынын жазған еді. Батыс басылымдары Ресей Астана мен Қазақстандағы батыс инвесторлардың шошытатын амал айла жасағысы келетінін жазып жүр. Наурыз айының аяғында Ресейдің Лорет ғарыш мониторинг компаниясы қашаған жобасы Жасанды аралдарының бірінде мұнай төгілген. Ол 7 шақырымға жайылғанын хабарлады. Бұл ақпаратты қарашығанның операторы да Атырау облысы экология департаменті мен энергетика министрі растыған жоқ. Апстрим онлайн басылымы расталмаған ақпараттың артында Ресей тұрған болуы мүмкін деген болжам жасаған. Басылым Ресей осы арқылы Қазақстан мен батыс компаниялардың арасын шиеленістіруді көздеген болуы мүмкін екенін алға тартады. Сарапшылар Ресей мұнай кен орындарына қызыққан күннің өзінде парасаттың бастамасы іске аспайды деп есептейді. Себебі батыс бұғаттап тастаған Ресейдің ақшасын босатуы екі талай. Бұл ұсынысты оқып танысып шықтым. Оны қарастыру мүлде қажет емес, өйткені ол ақша бұғатталған. Ол ақшаға не болатынын ешкім білмейді. Ең ықтимал сценарий – соғыстан кейін ол ақша Украинадағы нысандарды қалпына келтіруге жұмсалады. Оны қарастырудың тіпті ұсынудың мәні жоқ, себебі ол бұғаттаулы болғандықтан Ресей ол ақшаны пайдалана алмайды. Тіпті батыс елдерде ол ақшаны пайдалана алмайды. Сарапшы Ресей ақшасын ешкім пайдалана алмайтынын былай қойғанда, дәл батыс елдерінде бар озық технологиялар Ресейде жоқ дейді. Екіншіден, батыс елдерінің мұнай өндіретін озық технологиялар бар. Сондықтан Ресей мұнай компанияларының қашаған сияқты күрделі учаскелерде жартылай батпалы бұрғылау платформаларында жұмыс істеуге тәжірибе жете ме, мұнай тоқ қиын. Меніңше, Ресей компанияларының қолынан бұл келмейді. Объектах, как қашаған, допустим. Ірі кен орындарында мұнай өндіру үшін Ресейдің технологиялары жоқ екенін Қазақстан білмейді емес, біледі. Парасаттың бастамасына үкімет пен президент реакция білдірмеді әзірге. Шын мәнінде үкімет осы ұсыныс арқылы батыс инвесторларына қысым жасағысы келеді деген пікір жоқ емес бар. Себебі былтыр бюджет тапшылығы 2,8 триллион теңгеге жетті, үкімет бюджет тапшылығын жабудың амалын іздеп жатыр. Былтыр наурызда жолдау жасаған Тоқаев ұлттық байлықты бөлу жүйесі әділетті бола түсуі керек деп елден шикізатты сыртқа сататын компанияларға салық артатынын мәлімдеген еді. Салық артатыны жайлы әңгімелер былтыр қашаған мен қарашығанақ операторларына қоршаған ортаға келтірген залал үшін 5 миллиард доллар айыппұл талап ету енді міне кен орындарын Ресейге беру жайлы бастамасының астарында батыс компанияларына ықпал ету әрекеті жатқандай. Үкімет ірі мұнай кен орындарының келісім шарттары бойынша салықты қайта қарастыру талабын қоямыз деп мәлімдеді. Бірақ ары қарай жария түрде ештеңе естімедік. Сарапшылар халықаралық юрисдикцияларға шағым түсірмес бұрын, егер ол келісім шарттары заңсыз, сол себепті қайта қарастыру керек деп есептесеңіз, онда бұл заң бұзушылықтар қандай екенін тізу керектігін айтады. Егер жемқорлық болған болса, онда екі тарап та кінәлі. Қазақстан тарапынан бұл келісім шарттарға кімдер қол қойды? Ол елдің жоғары басшылығы. Солай ғой. Онда экс-президент пен оның айналасына қойылуға тиіс сұрақтар туындайды, бірақ ешкімді жауапқа тартпағандықтан бәрі дұрыс болған деп айтады. Заң бұзушылық болмаған, онда бізге қандай негізде талап қойып жатырсыз дейді. Сондықтан ресейліктерге бере саламыз деген батыс компаниялармен келіссөзде қолданылатын аргумент болды. Алайда мұнай кен орындарының бауырлас еліне Украинаға басып кірген Ресейге беру жайлы ұсыныс тым қисынсыз дейді сарапшы. Оны аргумент ретінде қолдануға тырысуы мүмкін, бірақ бәрі оның шын мәнінде аргумент бола алмайтынын түсінеді. Себебі Ресейдің көршілерге басып кіргенін халықаралық құқық аймақта бұзылғанын көрдік. Украинаға украин тілінде сөйлейсіңдер ме, басып кіреміз деді. Бұл да тура сондай нәрсе. Мұндай жағдайда
Бұлай ойнау. Поэтому в этих условиях вот так играть, мне кажется, неразумно. Егер бар гап келісімшарты өзгертуге келіп тірелсе, оның жалғыз жолы оған қол қойған кезде заңсыздық болған ашатын тергеу жүргізу. Бірақ тергеу ашылса, келісімшарттарға 90 жылдары қол қойғандарды түгел тергеу керек болады. Бұған ең алдымен қазіргі саяси басшылықтың ерік жігері керек. Другое дело, что надо стараться. Бұған дейін жасасқан келісімшарттарды қайта қарауға тырысу керек. Біз оны қайта қарастыра аламыз. Бірақ ондай жағдайда туындайтын мәселе, біз серіктес батыс елдерінің құқық қорғау органдарымен бірігіп пара беру әрекеті болды ма, оған қол кім қойды, ақшаны кім алған зерттеп, ақшаның ізіне түсу керек. Өнім бөлінісі жөнінде келісім шарттары пара беріп қол қойғанын дәлелдесек, бұл жақсы кейс болмақ, бірақ арты үлкен дауғаласады. Алайда ол үшін жоғары лауазымды тұлғаларды түрмеге отырғызу керек болады. Келісім шарттарда ондаған адамның қол дұрыс оларды отырғызу керек болады. Олардың жартысы қазір өте жақсы қызметте. Ал қалған жартысы бұл дүниеден өткен. А половина просто уже нет в этом мире. Сарапшылар айтып отырған тергеудің жайы бұрын да айтылған. Мәселе 1990 жылдардың аяғы мен 2000 жылдардың басында қазақ оппозициясы батыс басылымдары қазақ кейт мәселесін жиі көтеретін. Онда Назарбаев миллиондаған доллар пара алыпты. 1 миллиард доллар ақшаны шетелге тығып қойыпты деген әңгіме желіде есіп тұрған. Назарбаевты осындай айыптан арашалап алу үшін сол кездегі премьер-министр Иманғали Тасмағамбет парламентке барып, жүрегіне оң қолын қойып тұрып, әйгілі сөзін сөйлеген. Как вам известно, в 96-м году правительство продало 25% акций месторождения Тенгиз. Затем началось привлечение инвесторов на шельф Каспийского моря. Поступившие средства составили около 1 миллиарда долларов США. Одновременный приход такой суммы в экономике страны означал бы, во-первых, резкое повышение инфляции, во-вторых, обвал курса тенге. Президентам тогда было предложено организовать национальный фонд, который, как известно, создан только в прошлом году. Но тогда время было тяжелое. В той ситуации парламенту тоже нелегко было принять такой закон. И у главы государства не оставалось другого выхода, кроме как принять всю ответственность на себя. Көріп отырсыздар, Тасмағамбет Назарбаевтың 1 миллиард долларды шетелдегі жеке шотына салғанын растап отыр. Соған қарамастан Иманғали Тасмағамбет Назарбаевтың шетелдегі шоты заңды жолмен ашылғанын, үкіметтің мөрі басылғанын, миллиард доллардың бір сенті де үкімет рұқсатынсыз шаратылмағанын айтады. Мемлекеттің сыртқы қарызын көбейтпей сол ақшаны пайдаландық, ал қалған ақшаны ұлттық қорға аудардық дейді. Міне өздеріңіз көріп отырсыздар. Қордың құру мақсаты елдің болашағын ойлау. Аяғына тік тұрып кетпеген мемлекет маңдай термен жиған қаражат ұстағанның қолында мынау былай деді деп қашпа сөздердің артына еріп кете беретін болсақ біздің елдігіміз қайда? Назарбаев шетелдегі шотқа жеке атынан миллиондаған долларды аударып қойып тыныш жатқан шақта Қазақстан зейнеткерлері зейнетақы ала алмай, жұмысшылары айлықсыз күн көріп жатқан еді. Бір қызығы, Назарбаевтың бұл шоты туралы елге айтқысы да келмеген. Тасмағамбетовтың айтуынша, Назарбаевтың есеп шоттары мен миллиардтары туралы әңгімені шығарып жүрген адам ол қашқында жүрген Әкежан Қажыгелдин. Если он честный, то пришел бы, ответил перед судом, как того требует элементарная человеческая порядочность. Своим бегством Қажыгелдин доказывает, что он действительно преступник, обворовавший собственную родину, иначе возникает вопрос, вообще откуда у него деньги? Бұл әңгіменің мәнісі мынада. Қажыгелдин ол кезде сырттай 10 жылға сотталған, шетелде қашып жүрген. Бірақ Қажыгелдин қашып жүрсе де тыныш жатпайды. Онысын Тасмағамбет мәлімдемесіне және айтып өтеді. Да, департамент юстиции США ведет расследование по поводу возможных нарушений, допущенных при подписании контрактов на освоение нефтяных месторождений в Казахстане рядом американских нефтяных компаний. Но это расследование ни при каких обстоятельствах не указывает на нынешних руководителей Казахстана. Тасмағамбет байып тұрған дауы ақш азаматы Назарбаевтың кеңесшісі болған Гифенге қатысты. Ақш сот оны Қазақстан басшыларына пара берді деп айыптап жатқан еді. Ол Қазақстанның мұнай саласына ақш компанияларын кіргізу үшін Назарбаевқа 84 миллион доллар пара берген. Ақшаны премьер-министр Нұрлан Балғымбаев пен Назарбаевтың шотына аударған. Назарбаев пен Қажыгелдин арасы суып, саяси тартыс басталған кезде Назарбаев Қажыгелдинді әшкерлеу үшін шетелге тыққан ақшасын тауып алып, жемқор екенін көрсету үшін Қазақстан үкіметі шетелге іздеу сұрау салған. Шетелдіктер ізге түскенде Швейцария банкінен Қазақстан азаматына қатысты бар ақша табылады. Бірақ ол Қажыгелдинге емес, Назарбаевтікі болып шығады. Рас, Қажыгелдиннің шетелдегі есеп шотында 5 миллион доллар тұрғаны да белгілі болады. Бірақ оны Қажыгелдин өзіні кемес екені Бельгия соты арқылы дәлелдеп басын арашалап алды. Кейіннен ақш сотында Гифеннің қылмысы дәлелденді. Бірақ ақш мүддесіне арнайы қызметіне жұмыс істегені ескеріліп, жеңіл жазамен бостандыққа жіберілді. Ал Қазақстанда бұл тақырып
соғылы жабылып қалды. Есесіне АҚШ пен Европа мұнай компаниялары ұзақ жылдан бері құпия келісім шарттың арқасында өте-мөте күлкілі көлемде салық төлеп, қазақ мұнайын игеріп келеді. Ара медиаға пікір білдірген сарапшылар осы мәселені айтып отыр. Батыс мұнай компанияларымен келісім шартта қайта қарау керек болса, онда оған кімдер қол қойғанын, қандай жағдайда қол қойғанын тексерілсін дейді. Ал екінші бір жақ, яғни парасаттықтар қазақ мұнайын Путинге бере салайық деп бастама көтеріп жүр. Бір қызығы, Қазақстандағы мұнай компаниялары, батыстың мұнай компаниялары шаршадық, пайда таппадық, қазақ жерінен шыққан мұнайды қазір Еуропаға жеткізу қиын, сондықтан тезірек кеткіміз келеді деп жатқан жоқ. Кеткен күннің өзінде парасат ұйымы ұсынғандай Ресейдің бұғатталған ақшасын батыс мемлекеттері олардың қолына ұстата салмайды. Олай жасаса, ондай тірлік Путинге жасаған үлкен тегін сый болмақ. Сонда парасаттықтар айдаладағы зынданда жатқан орыстың қайтпайтын ақшасына алаңдап, қазақ даласына, қазақ мұрайына Путиннің келуін зарығып, неге күтіп жүр? Жел қайдан соғып тұр? Путиннен, Назарбаевтан, Тоқаевтан. Өткен хабарымда еліміздегі орыс тілді пабликтер Қазақстан мен Ресей соғыса қалса, бұл майдан қалай жүреді деген тақырыпты ақырындап қозғай бастағанын айтып өткен едім. Қазақ мұнайын Ресейге беру бастамасы көтеріліп жатқанда дәл осы тақырып Ресей мен Қазақстан соғыса қалса қалай болады деген сұрақтың жаймен қойыла бастауы кездейсоқтық емес. Әлде кітапханадан шыға алмай отырған Назарбаев мұнай саласындағы бұрынғы келісім шарттың мән-жайы ашылмай тұрғанда Путинге өткізіп беріп тақырыпты мүлдем жауып тастағысы келіп тұр ма? Қалай десек те, қалай айтсақ та, әйтеуір ағысы білінбейтін, қарымтасы көрінбейтін бір тартыс жүріп жатыр. Қарапайым халықтың оған қарайтын шамасы да жоқ. Амандықта жүздесейік.